Онлайн платформа мен интернет жарнаманың қызметін реттейтін жаңа заң жобасы әзірленіп жатыр. Құжат аясында газеттерден қосымша құн салығын алып тастау көзделген. Өңірлік басылымдардың сайттарын жасау мен әлеуметтік желілерді тиімді пайдалану бойынша әдістемелік көмек көрсетіледі. Бұл туралы бүгін Елордада алғаш рет өтіп жатқан өңірлік мерзімді басылымдар форумында айтылды. Ақпарат құралдарын дамытуға қатысты 2 күндік жиын туралы Дарын Сағитов тарқатады. Қазір елімізде 5000-нан астам бұқаралық ақпарат құралы бар. Олардың 70%-ы баспа мен басылымдар. Электронды ақпарат заманда қарапайым газеттің проблемасы жетіп артылады. Оқырмандар саны мен басылым таралымын көбейту, мекемені қаржыландыру және техникалық жаңарту барлық редакцияға ортақ. Сондықтан ең алдымен жергілікті ақпарат құралдарын қолдау тарифтерін ұлғайту жоспарланып отыр. Жергілікті бақты қолдау тарифтері 2019-дан бері өзгермегені белгілі. Бұл шаралар жобалық тәсілде өңірлік мемлекеттік ақпараттық тапсырысты қалыптастыруға мүмкіндік береді. Сондай-ақ жергілікті баққа жаңа серпін береді деген үміттеміз. Әр аймақтағы басылымның өз ерекшелігі бар. Жиналғандар осыны ескере отырып, мемлекеттік ақпараттық саясатты тиімді жүргізу форматын қалыптастыру қажет дейді. Ал оқырмандарды күштеп емес, түсіндіру жұмыстары арқылы оларды газет оқуға тәрбиелеу маңызды. Соңғы кездері газетке жазылу қиындап кетті. Ол енді шындық. Мемлекеттен осы газетке субсидия бөлінсе. Себебі бір шама 20%-ын бізге субсидия арқылы беретін болса, 20%-ын өзіміз қосамыз да, біз газеттерді тегін шығаруға да қолдау жасар едік. Енді журналистердің құқықтық мәртебесін көтеріп, әлеуметтік жағдайын жақсартуға басымдық беріледі. Ол үшін масс-медиа туралы заң қабылдау жоспарланып отыр. Онда журналистердің жеңілдікпен пәтер алуы, медициналық қызметтерді пайдаланғанда қолдау көрсету туралы нормалар бар. Жиында Қазақстандық қоғамдық даму институты базасында қызметкерлердің біліктілігін арттыру мен салалық журналистиканы дамыту мақсатында шеберлік сыныптары өткізілетіндігі айтылды. Диплом алуға бағдарламасын осы журналистерге де ұсыну мәселесі де ол өте орынды мәселе. Журналистерді тәрбиелеу ол қазіргі өзекті мәселелердің бірі. Осы форум арқылы көптеген мәселелер шешіледі, ол жоғары жаққа жеткізіледі деп есептейміз. Басылымдарды тарату төңірегінде түйткілді түйіндер де бар. Бұл бағытта министрлік Қазпошта мен баспа өнімдерін уақытылы жеткізу мен жазылуға оңтайлы жағдай жасау туралы меморандумға қол қойған. Басты жаңашылдықтардың бірі онлайн платформа мен интернет жарнаманың қызметін реттейтін жаңа заң жобасы әзірленіп жатыр. Оның аясында газеттерден қосымша құн салығын алып тастау көзделген. Дарын Сағитов, Советхан Жағиев, ұлттық арна.